Біздің әдеттегідей тапсырысымыз дайын. Ол бізде қазақи ұлттық көйлек, нақышта жасалған, әдемі обманка болып жасалған қазақи көйлек. Мынау біздің бел ұстайтын белбеуіміз және де, міне, қолындағы әсемді, әдемі өнері бар қазақи ұлттық нақышта жасалған оюлар. Бұны бізде камзолмен жасауға да болады, бірақ біздің клиентіміздің қалауы бойынша обманка қылып жасадық. Әрине, міне, тақиясы бар өзінің әдемі. Бұны басқа түрде де жасауға болады. Міне, қазақи стильде, көрдіңіздер. Тапсырыс беріңіздер, өкінбейсіздер. Өте сапалы әрі тез жасалынады.